Ілияс Жансүгіров күйші поэмасы. Жырдың аңдатпасы күйшінің ордада. Хан кене алдында толқып-шалқып безілтеп күй тартқанын суреттеуден басталады. Ойын 10 саққа бөлген құй құдірет хан кенені біресе қазақтың кең даласына шарлатса, біресе Абылай заманын көз алдына келсе, біресе майданда қылыш сермеп, найза сілтеген сәтті елестетеді. Күйге осылайша қорғасындай балқып, майша еріп отырған жұрттың ортасына Қарашаш сынды ханша кіріп келіп, күйдің дәмін бұзады. Бұзғанда қалай бұзады? Дат сұрап, сорлы күйшіні өзіне алмаққа хан кенеден өтініш сұрайды. Артық қайрат басқа қалай сор болса, артық өнер де күйшіге солай сор болып жабысады. Хан ордасына келгенге дейін басы азат, бойы бостандықта еді. Ханша сұрады, хан берді. Соқылдатып күй төгіп шалқып отырған күйші әп сәтте басы байлаулы, қолы матаулы құлға айналып шыға келді. Енді кеп күйші мен Қарашаш ханша ордасында оңаша күй тербелісіне ауысады. Сезімін күймен паш еткен күйші не тілге, не әрекетке баруға жүрегі дауламайды. Өң мен түстің арасында жүрген ыңтазарлықтың шегіне түскен күйші ханшаның көрпесін өзі түргендей, ақ отауда алмас қылыш жарқылдап, қаһарлы Қарашаш ханшаның арыстандай ақырған ашулы үні көтерілгенде есін кенет жияды. Енді домбыра құлағында әлгі тәтті күй жоқ. 90 күйді қанша айналдырып шертсе де, тәтті күйдің ырғағына түсе алмайды. Соңында күйші хан қызынан көңілі суып, азаттығын артық санап ордадан қашса да, текті ханша күйшінің өнерлі басына деген құрметін өшірмейді.